шымкентте ел ғалымдары мен он елдің профессор оқытушылары бас қосты білім және ғылым төртінші өнеркәсіптік революцияның сын қатерлері атты халықаралық ғылыми тәжірбелік конференция аясында техникалық мамандардың тапшылығын жою жолдары талқыланды шараға келген 40 шақты алпауд компанияның басшылары студенттер тәжірибесі білікті кадр дайырлауды бірлесіп шешу керектігін айтты себебі көбіне жұмыс күші сырт елден тартылады сондықтан практикалық оқу тәртібін жеңілдету жетілдіру керек деп отыр конференцияға ақш германия түркия өзбекстан мен тәжікстанның академик ғалымдары профессор оқытушылары тақырып қасайкес 350-ден астам мақала жолдапты барлығы ортақ мәселеге үн қатып өзінше шешу жолдарын ұсынды академик әбдімұса қуатбековтың 80 жылдығына орай ұйымдастырылған шарада бұл мақалалар талқыланып жарияланатын болады